Саламатсыздар ма, қадірлі жерлестер. Менің аты жөнім Мұхтарбек Қарпығұлы Каримов. Мен мына Шәкәрім университетінде қызмет жасаймын, сол университеттің профессорымын. Енді Абай атындағы Әмбебап кітапхана менен үнемі байланыстамыз. Осындай шығармашылық кездесулерге шақырылып тұрамыз. Бүгін де шақырылдық. Мен оны құлағып қарсы алдым. Бүгінгі біздің әңгімеміз Әлихан Бөкейхановтың Семейдегі туыстары деген тақырыпқа арналады. Мынау барлықтарыңыздың естеріңізде 2017 жылы Алаштың 100 жылдығы Семейде кең көлемде тойланып өтті. Сол кезде ғой Әлекеңе соның алдында үлкен ескерткіш қойылды. Бір тамаша ескерткіш анау Жеңіс скверінің бағының жанында тұр көшеде. Тамаша ескерткіш. Міне сонда іс-шаралар өткен болатын. Сонда соған дайындықтың кезінде осы 100 жылдыққа мынау облыстан бір соған жауап беретін шенеунік келді. Халықты жинап алды. Жаңағы онда да біз сияқты жаңағы сол неге кірген мүшелер, ғалымдар бар, басқа да қоғамдық жаңағы ұйымдардың өкілдері бар. Бәрімізді жинады сол атсалысып жүрген 100 жылдықты өткізуге. Сондағы әңгімесі осы Бөкейхановтың бізге қанша қатысы бар Семей жеріне деген. Ол қатты ренжітті бізді. Жаңағы Амантай Исаұлы бірден орнынан атып тұрып айтып тастады, бұл қалай деп. Ол сені жаймаш уақытап жіберді. Бірақ енді шынында солай болды. Мүмкін білмей қалды, мүмкін әдейі біздің енді ауанымызды көргісі келді ме екен. Әлде өздерді жалығып кетті ме? Алдында ана кісінің 150 жылдығы, одан кейін 100 жылдыққа дайындық, неше түрлі талаптар қойдық. Соның барлығын мүмкін жалықтыруы да кісіні мез қылып жіберуді. Бірақ олай бола қоймайтын шығар. Содан енді мен айтайын дегенім, тікелей қатысы бар Семей жеріне Әлихан Бөкейхановтың. Себебі бұрынғы ескі Семей облысы деген ол территориясы кең байтақ, мына Павлодардың жері, Қарағандының үлкен бөлігі, бүкіл Шығыс Қазақстан Семей облысының құрамына кіріп тұрған бес өз болған, соның үлкені Қарқаралы өзі. Қарқаралы өзі мына біздің Шұбартау кіріп тұрған, соның Балқаштың сыртымен айналып, анау қазіргі Жамбыл облысының жеріне Шу жағына барып бірақ тіреледі. Осында ертеден сол жерде жаңағы қаракесек елі мекен қылған. Жаңағы міне осы жерде Әлихан Бөкейханов дүниеге келген ғой. Енді мына справочниктерді ашатын болсаңыз, анықтамалықтарды, онда ол кісінің туған жері кейбіреуінде Қарағанды облысы Ақтоғай ауданының жері деп көрсетіліп тұр. Ал шын мәнінде ол кезде ондай әкімшілік территориялық бөлініс жоқ, Семей облысы ғой. Семей облысының бүгісі 1866 жылы Семей облысының Қарқаралы уезінде туған, Тоқырауын болысында. Бұл жер енді қазіргі географиялық жағдаймен айтатын болсақ, Аягөз ауданына кіретін бұрын Шұбартау бар ғой. Сол Шұбартаумен жапсарлас жатқан жер. Анау Ақтоғай ауданының жерінде Желтау деген тау жүйесі бар. Сол жерде соның қойнауында Жекежал деген жерде бүгісі Нұрмұхамедтің жаңағы семьясы отбасында дүниеге келеді. Бүгісілер төрелер. Бүгісілер жаңағы кезінде Барақ Сұлтан деген мықты жаңа үлкен қайраткер болған 18-ші ғасырда соның бір баласы Бөкей Қаракесек еліне сұлтан болған. Жаңа кейіннен ол кісі Орта жүздің ханы болған, жаңа Бөкей хан дейді. Мен осы әулеттен шығады. Сонда Семей жеріне тікелей қатысы бар. Бұрынғы Семей облысының жерінде туған адам. Осындай. Енді тарихи байланыстар осылай басталады. Мынау Бөкейден тарайтын сұлтан төрелері негізінен Қаракесектің төрелері ғой. Ал мына Бөкейдің әкесі Барақпенен туысатын Көшектің балалары, мына Найман ішіндегі дөрт ұл, Қарагерей, Матай сияқты жаңағы рулардың да төрелері болған. Және мына патша заманындағы мына Кенесары көтерілісі қозғалысы кезіндегі бір соған үндес бір қозғалыс бізде де болған. Сыбанқұл төренің жаңа қозғалысы. Осы сонда Сыбанқұл төре жаңағы інісі Жанбөбек, бұлар кейбір жағдайларда мына осы өздерімен туыстас, бұлар Қанқожаның балалары.
жаңағы барақтан туатын сонда бөкейдің ұрпақтарынан қолдау тауып отырған жаңа тарихи документтер көрсетеді. Осындай жағы да бар. Енді тікелей айтатын болсақ, мына Бөкей Әлихан Бөкейхановтың өзінің анасы Бегім ханым деген кісі, мына Шыңғыстаудағы Мамай тобықтыға кіретін Мамай руының Мамай руынан Бегім деген кісі. Сонда кейде біз айтамыз, мына Әлихан Бөкейханов пенен Шәкәрімға жекеуі бөлі дегенді айтып жатамыз. Айтатын себебіміз, Шәкәрімнің кіші шешесі Ботантай деген кісі мына Бегімнің апайы болған. Екеуі апалы сіңілі қыздар, жаңағы тобықтың Мамай табынан дедім ғой. Содан ертеден бір-бірімен жақсы байланысы бар жұрт. Яғни нағашы жұрты біздің қазіргі Абай ауданының жеріндегі бұрынғы тобықты еді. Шыңғыстау осындай. Енді бүгіслердің өзі мына Әлихан Бөкейхановтардың туған жері Ақтоғай ауданында қазір үлкен музей бар Ақтоғайдың орталығында. Сосын бұлардың кезіндегі жерленген жерлері қорымдар Талдыбейт деген жер. Ол кәдімгі күтімге алынған тамаша осындай. Енді осы жерлер ғой. Яғни Желтаудың ішіндегі енді жерлер осының барлығы. Жекежал деген жер. Сосын енді бұлар қызалыс қыз берісіп тұрғанын айтып жатырмыз ғой. Осы жақпенен жаңа ағайын болған. Сонда енді ана кісілер қара, ана Бегім ханым әрине қара. Бұл кісі кәдімгі қазақтың қызы. Ал сонымен бірге бұлар төрелермен де жаңа құда болған. Мына біздің Абай ауданы жеріндегі төрелер бұл Абылайдың ұрпақтары. Абылайдың тоқ, арық деген балаларынан тарайды. Жаңа тоқтан тарайтындары көбірек. Сонда мына өзі Әлихан Бөкейханов алты ағайынды. Сол ортан шерлерінің бірі Әзіхан деген кісі кезінде мына Әзіханның қызы Гүлнәр деген кісі неге тұрмысқа берілген? Абай ауданы жеріндегі тоқ төренің ұрпақтарына тұрмысқа берілген екен. Енді мына төрелер мен төрелердің арасындағы құдандалық байланысты көреміз. Болатқазы деген кісіге тоқ төренің ұрпағы, ол кісіден қанша ұрпақ тараған. Енді осындай жаңа Гүлнәр шешейдің ұрпақтары бар. Сонымен бірге мына Әзіханның Гүлнәрдің бауыры болып келеді, бауыры өзінен кейінгі Райымжан деген кісі. Райымжан деген кісінің әйелі атақты тобықты Икебайдың қызы, Икенің қызы. Осылай болған. Енді осы жақтан ана кісі алған жаңағы әйелді. Осындай туыстық байланыстары бар. Енді мына Райымжанға айтатын болсақ, Райымжан Әзіхан баласы. Мына 60-шы жылдарға дейін осында олардың ұрпақтары өмір сүрген, өзі осында кейін қайтыс болған 50-шы жылдары. Кейін бірақ бұлар неге Алматы жаққа көшкен барлығы. Алматы жаққа көшкен анау кімнің Райымжанның баласы Сырым деген кісі бірталай мына Әлихан Бөкейхановтарға естелік кітаптардың авторы. Сонымен бірге Әлиханның Москвада тұратын жалғыз қызы Елизавета менен осы кісі байланыс жасап тұрған. Осындай бүкіл Әлихан ұрпақтары мен осы кісі байланыс жасап тұрған. Сондай. Енді қазіргі кезде кімі бар деген әңгіме келетін болсақ, Семейде. Семейде туыстары бар. Семейде жаңағы Әзіханның қызы Гүлнардан туатын ұрпақтар бар. Мына Семейде бізде Қабдыл. Семейде бізде Қабдыл деген ақсақал бар, Ахметов Қабдыл деген кісі. Емілжанұлы бұл кісі үлкен ұстаз, қалға қарту ісінде үлкен еңбек сіңген, қазір құрметті демалыста. Сол кісі күйеу баласы болады, жаңа Гүлнәр Әзхан қызының. Бұл кісінің жұбайы Гүлнәрдің яғни қызы Гүлзәуре деген апайымыз, екеуі Аллаға шүкір бала шағасының ортасында Семейде тұрып жатыр. Мен кезінде мына археологиялық көрме болды. Археологиялық көрмеде мына суреттерді қарап отырыңыздар. Археологиялық көрме болды да көшпелі көрме Зейнолла Самашевтың берелден табылған нәрселерді әкелді. Сонда Қырым Алтынбеков келді.
Kırım altın bekit degen ağa jağa mine Gülnar Azkan kızının suretin qarañızlar. Jağa Alikeñnin Alixanın qarındası, enisi Azkanın kızı. Sonda Kırım geldi, Kırımnın özü de Bökey xanım. Kırım Bökey xanım. Sol Kırımğa sol kezde mine semiyanı tanıstırdım. Mine Gülnar Azkan kızı men Bawır Rayım jäne Azkanoğlu. Bu kez bu kişilerdin semiyde turğan adamdar. Mine Gülnar apay 80-ci yıllarda qaytıs boldu osında. Ana kısı Almatta qaytıs bolğan Rayımjan keyin köşkün 60-cı yıllara. Mine jağa Sırımnın äkesi bu kişiler. Bu kişi. Mine Rayımjan menin Xayriya. Mine jağa Rayımjan da Azkan kezinde Azkan men ike bay quda bolğan. Ekeu balların qosqan sonda Xayriya mine İkenin kızı atakta. İke baydın kızı. Ortalarından da kaybalas ekeni men bilmedim. Sırım ba, nurum ba. Mine Xayriyanın özü jeke sureti. Mine bir keliste adam bolğandarın körsete. Önde kisiler sandı. Osı zaman adamdan bir gememiz karağınızdır. Xayriya osı Semeyde jerlengen. Endi mına osınday jağday endi жаңағы мен айтайын дегенім Гүлзәуір апай мен Қабдылаға осында оғысылерді бала шағалары бар солардың ортасында бақытты өмір сүріп жатқан адамдар мен сол кісілердің қызы Айгүл Қабдылқызы Ахметова деген менің жаңағы әріптесім біздің университетте оқытушы болып сабақ берген осы кісілер міне ұрпақтары тікелей мына әлекеңе қатысты ұрпақтары осы кісілер енді 2014-ші жылы болатын. 2014-ші жылы мен кешке қарай жұмыстың соңына таман отырым, 5-тен кеткен кез есік қағылады. Біреу есік қағыпты, кіріңіз деймін. Бір әйел адам кіріп келе жатыр. Жасы сол 40-тың аяғы, 50-дің басындағы адам. Байқасам, кіруге бола ма, кіріңіз, жоғары шығыңыз деп отырғыздым. Сосын ол кісі айтты, мен мына Абай ауданынан Саржал ауылынан едім деді. Атым Мұқанова Айсұлу деді. Мен айтты, менде бинтайыңыз қандай деп едім, ол айтты, сізге жолыққалы келген себебім. Мынау оқушыларға ғылыми жоба жасатайын деп еді, бір тақырып алып. Сол сізбен тақырып жағынан сіз маған кеңес берсеңіз, бір тақырып ұсынсаңыз деп сөйледі. Әдетте мен ондай жағдайда мұғалімдер келгенде, басқа адамдар келгенде, мен айтам, өзіңіз нені ұнатасыз деймін. Сол сияқты сұрадым, сіз өзіңіз нені ұнатып жүрсіз енді, нені қалайсыз? Балаға нені жазғыңыз келеді деп едім. Алашқа жазғызсам деп еді деді. Сосын мен айттым, сәл күлдімді айттым енді. Қазір елдің бәрі алашты жапатармаға жазып жатыр. Алаш моды сияқты болып кетті енді. Сізде солай ма деп едім. Жоқ деді ана кісі айтты. Мен сәл ойланып қалды отырып айтты. Мен мына Әлиханның інісінің баласымын деді. Содан мен әк жерде енді талай жылдардан бері анау осы жерге келгеннен бері енді мына Қабдыл ағалар менен танысқаннан бері менің туыстарым бізде Зоя Рашевна істеп еді жаңағы біздің университеттің профессоры ол кісі математик болған сол ана кімнің Ахметолла деген кісінің жұбайы болған Ахметолла Болатқазыұлы Гүлнар апайдан ол да несі баласы жаңағы келіні болады жаңағы ол кісімен де байланысып тұратынмын туыстарым білетін менді енді мына кісі аяқ астынан онда естімеген адам жаңа шыға келді мен осындай інісінің інесімінде жәңгірдің қызымын дейді естімеген адам мен айттым мен сізді бұрын естімеп едім деп едім ол кісі айтты мен ешкім білмейді деді мен тағы да сұрай бастадым сонда қалай ана Бөкейхановтар білмей ме жаңағы балқашта отырған алматыда отырған басқа жердегілер осы жерде де туыстарым осы жердегі туыспен байланысыңыз бар ма осында да кісілер бар дедім жоқ бұлар менен де мүлдем байланысым жоқ бұлар да мені білмейді деді ана кісі айтты сонда мынау Елизавета Әлиханқызы ана кісі Биахмет Болатқазыұлы мына Гүлнар апайдың ұлы жаңағы Гүлзәуір апайдың ағалары ғой мына Сырым Райымжанұлы деген осы кереметтей адам мына бүкіл туыстары менен жаңағы әлекең байланысты осы кісі ұстап жаңағы бірнеше кітапты осы кісі жазып кетті енді жаңағы кім айтады осындай мен мүлдем мені ешкім білмейді дейді содан әлгі жерде маған өзінің тарихын айтты ғой бұл кісі сөйтсе
Ana Jangir деген сүрөттү көрсөтсө жакшы болор эле. Jangir мына Бөкейхан Алихандын ким Смахан деген кенжеси бар. Кенжеси бар, эң кенжеси Смахан төрө дейт. Ол кисин мына кезинде Алаш орданын кезинде Алаштын соту болгон адам. Шакарым кажы барлыгы. Осындай. Сол Смахандын баласы Jangir экен мына. Энди булар аны 30-жылдарда кудалау кезинде энди бастарынан не бир кыяметти өткөзгөн, ошондо туу-талакайларын чыгарган аракетинде атып тастаган өзүңүздөр өзүңүз билесиздер. Энди мына кишилердин да көрмөгөнү жок. Сонун ичинде Jangir де катты кудалаулар болгон. Осы кисе 20-жылдардын аягы 60-жылдардын башында биздин Абай ауданы жерине келди. Сонда мына Саржалда жаңагы аздаган жумуш кылып жүрүптү де, сонда Райхан есимди жергиликти жаңагы жас келинчек сол кисиге экөө үйлөнөт да. Содан энди көп турмайт. Бир жыл чамасында гана турат да, бул киси тагы да кетип калат. Осунун баарлыгы жаңагы бул киси соңунан аңдууга, кудалауга байланыштуу болгон дейт энди урпактар айтат. Содан кетип калат, экөө ажырашып кетет. Сосын бул киси осылай сосын ана көп замай жаңагы Райхан дүйнөгө бала келет. Кыз бала, атын Айсулуу коет. Содан оган өзүнүн мурунку жубайынын балдары бар экен, солордун баары кылат да, эчтеңке айтпайт, солай өсүргөн. Өсүргөн. Ана мына кисинин де Айсулуунун да оюнда эчтеңке жок. Содан ана киси дүйнөдөн өтөрүнүн алдында энди казактын үлкөн адамы го. Өзүнүн энди ой сезими бар адам сол айтып кетүү керек экенин өзү ойлоштурган, сонун кызына айтат: "Сен өзүңдү осылай деп жүрсүң го, энди мындай туусун булар" деп. Ачында кегенде булардын акеси бир бөлөк, сенин акең бир бөлөк. Сен ана айтып жаткан Бөкөй хановтордун урпагынансың. Сонда Али хандын иниси Смахан төрөнүн улу Jangir'дин кызысың. Ол менин күйөөм болгон кезинде. Сонун айтып берип кетет. Содан энди дүйнө мына Алаш козголосу, Алаш орда, Алаш партиясы тууралуу эн баарлыгы жарыкка чыкты го. Көптөп айта баштады. Не бир Алаш кайраткерлерин айта баштады. Алекеңде сөз жок, Алихан Бөкейхановду биринчи орунда айтат. Сонда бул киси сонун баарлыгына баарын эч бир кабарлар болсо тыңдайт. Газет журналдардагы басылгандар үнөмү жыйнап жүргөн экен. Ага мага өзү папка менен ала кепти ага. Жыйнагандар. Осыны маған жаңа сонда осы кісі айтып отыр. Енді сонда ішінде арманы болып жүрген, арманы. Шіркін-ай осы кісілермен бір табыссам, бір көрсем деп бір жағынан бата да алмайды. Жаңа өз туралы адам баласы білмейді. Содан осындай жағдай тегі қорғаншақтаған болу керек. Енді қашанда тәртіпті қазақ әйелі ғой, енді сондай кісі яң болады. Содан ак жерде мен Кырымга звондадым. Кырым Алтынбековке. Айттым, Кыреке, осындай мен кой деп едим, ол кісі айтты, қазір бір жиналыс өтіп жатыр, мен ішіндемін деді. Кешке маған звондасаңыз деді. Жарайды. Кешінде звондадым, сонда кешінде Кырым Алтынбеков айтты, Кырым Бөкейханов. Енді мен бүгісіні білмедім деді. Мынау қызық нәрсе екен деді. Өте қуанышты нәрсе, қызық нәрсе, бірақ мен бұл кісіні білмедім. Бүкіл Бөкейхан әулетінің жаңа мәліметін жинап отырған менің апайым бар деді, бірге туған апайым. Балқаш қаласында тұрады, сол кісінің міне телефон, сол кісімен сөйлесіңіздер деді. Содан кейін оны алғаннан кейін мен қарындасым жаңағы Айсұлуға звондадым. Айсұлуға бердім әгі жаңағы үлкен кісінің телефонын, Балқаштағы апайларының, сөйттім. Содан таңертең маған ерте Айсұлу звондайды. Аға дейді, телефонның ар жағынан. Аға, ойпай ау, мен сөйлестім ана кісімен. Менің бірге туған ағам бар екен дейді жаңа. Бірге туған ағам жеңгем бар екен дейді. Соларды таптым дейді жаңа. Ә қара. Ой, міне қызық. Маған да енді бұл кереметтей әсер еткен нәрсе болды. Содан Айсұлуға өзінің ауылы Саржалға кетті. Саржал естіпті, мектептегі мұғалімдер естіген, ауыл естіген.
Яйты бир дүбүнүп тенди. Кереметтей жаңалык болуп, баарлыгы куттуктап. Сосын мына ага агасы менен жеңгеси менен сүйлөшөт ага. Ана кыса ага буларды маалыметин устап отурган ага немере сапайлары агасы менен жеңгесинин маалыметин берет. Сүйтсе ана Балкаштагы металлургия комбинатынын ол кыса инженер экен. Жеңгеси дарыгер экен. Сүйтсе жаңа Жаңгырдан эки бала экен го. 56 жылы ана агасы туган. Содан енді о жақта да қуғында сондай аңдуда болғаннан кейін бері қарай кетіп қалған сияқты ғой ана кісі. Бері жақта да көп тұра алмайды. Сонымен көп ұзамай ол кісі дүниеден өтіп кеткен екен. Сонда екі бала қалған ғой сонда. Бірін-бірі білмейтін, туыстары білмейді, мына Айсұлуды білмейді. Сонда ана жақта ағасы, мына жақта жаңағы Айсұлудың Айсұлу қарындасы енді Жаңғырдың екі баласы. Міне осы осындай бір керемет қызық нәрсе болды. Енді сонда маған Айсұлу келмесе қалай болар еді деп кейде ойлаймын. Мына бұны кімнің Гүлнар апайдың жаңа өзінің балаларыменен бірге түскен суреті. Мына Биахмет деген баласы отыр жанында, сол кісінің ұрпақтары сонымен отырған бұл кісі. Мынау Гүлнар Әзіханқызының күйеу баласы Қабдыл Еміржанұлы Ахметов, Гүлзәуре деген апайымыз Болатқазықызы осы. Екеуі де осында аман есен, міне үлкен құрметті демалыстағы кісілер осында тұрып жатыр. Сонда әлекеңнің міне қарындасы күйеу баласы. Биахмет пен Ахметолла деген кісіне. Ахметолланың жұбайы бізде Зоя Рашқызы болатын. Мықты адам еді. Сол кісімен тоқтатып алып ыңғай кейде үйіне барамын, әгі әңгімелерін маған айтып отыратын. Сен есіңе сақтақ бол, сен есіңе сақтақ бол деп сөйлес айтатын маған. Міне. Міне ана Қабдыл ағайға жазып берген несі ғой мына кісінің. 62 жыл дейді ме? Әне. Зоя Рашқызы біздің университеттің профессоры болған. Мына Едіге Болатқазылы деген кісенді. Бұл кісіден ұрпақ болмап, бұл кісі дәрігер екен. Е мына Гүлнар Әзіханқызының күйеу баласы Қабдыл және Гүлзәуре бүгіндері бұл кісі. Осындай құрметті адамдар. Ал енді содан міне мына Айсұлу қарындасының жанында жұбайы Бейсенғазы отыр. Мына Бейсенғазы да мына кісінің тұрмысқа шыққан адамы Бейсенғазы. Бұл Тоқтөренің ұрпағы екен. Абылай ханның ұрпағы. Мына кісілер Бөкей ханның ұрпағы. Енді мен тарихшы болғаннан кейін осылай айта беремін ғой. Алланың өзі қосып тұр ма жаңағы. Сонда енді мына Айсұлу соған айтты, аға дейді маған, туған ағам бар екен, жеңгем бар екен деп. Содан ана жігітті керемет екен, неге жетті. Бір аптаның ішінде ести салысымен анау енді жаңа жылдың алды, Балқаштан неге жетті ғой, осында Саржалға жетті. Әйелін алып апты, баласын алып апты. Ой, енді үлкен әңгіме ол жақты, сондай болды мына. Содан бұлар араласа бастады. Бірақ енді Алланың жазуына не шара? Сосын мен енді 16 жылы Айсұлу қарындасымды мына Перуашевтің партиясы Ақжол бір үлкен ас берді Бөкейханов қарына Астанада. Ол кезде Астана ғой. Содан бұл асқа бүкіл Бөкейхан ұрпағын шақырды, жаңағы келі латындарының бәрін шақырды. Сол кезде маған хабарлады Елдос Тоқтарбай деген жігіт. Елдос Тоқтарбай хабарлады, аға өзіңіз бастап бір жаныңызға екі адам алып келсеңіз деп. Сосын мен бара алмайтын болып тұрмын қарағым деді. Мынау әлекеңнің қарындасы та болып жатыр деп. Аналардың ой солай маған деді. Осы қарындасы та болып жатыр. Осы адамды жіберсем және жанына екі адам қосып беремін деп. Бірақ мына Айсұлуды жақсылап тапсырдым. Ерекше көңіл бөліңдер. Жаңағы өйткені қалада ауылынан ұзап көп шықпаған, ерекше көңіл бөліңдер. Жататын жері барыс келісі қай жерге барам дейді түгел, соған жағдай жасаңдар дедім. Олар көп рахмет ана. Мына Қошке Кемеңгеровтің немересі Қайырбек бар. Сосын кейін жаңағы Елдос екеуі барлық жағдайды Айсұлуға жасады. Айсұлу қайтып келгенде осы көңілі керемет деп рух көтеріліп келдім. Мынау мен басқарған сол кездегі Манаш Қозыбаев атындағы тарихи зерттеулер орталығында бізде қонақта болған кезінде біздің адамдарменен түскен суреті Айсұлу қарындасымның.
жаңа семья мына мына Сырым Райымжанұлының жазған кітаптары. Мына осы кітап тауып оқуларыңызға болады. Нельзя в прошлом забыть деген жаңа. Бұл қазақша орысша кітап енді. Кереметтей жазған. Мен де өзімде бар еді анау Казадой деген Новосибирдің тарихшы ғалым дегенде анау күні беріп жібердім. Өз қолымдағы жеке кітапты ол әлекеңдер туралы үлкен нені жазып жатыр. Және Казадой ана жолы бізді қолдап қатты Путинге қарсы жақсы сөздер айтты. Ана Қазақстанның жері сыйға беріліп кетті дегенде ол тарих институтының директоры болған Новосибирдегі. Осындай байланыстар енді мен жай арасында айтып отырған нәрсе. Ана суретті көрс енді төрелер ұрпағы міне Бөкей хан. Бөкей ханның әкесі Барақ төре. Барақтың бір баласы кім ана біздің мына Тарбағатай жерінде Уаң төренің әкелері Қанқожа. Сонда Бөкеймен бірге тусады Қанқожа. Бөкейді енді мына жерден бірден Нұрмұхамедті көрсете салдық. Ортасында батыр бар, жаңа тағысын бар. Міне сонда Нұрмұхамедтен бір баласы Әзік хан, Әзік ханнан Гүлнар апай, жаңа соғыста Райымжан ағай тарайды. Міне бір баласы Сымақан, Сымақаннан Жәңгір, Жәңгірден Айсұлу міне жаңағы сосын Балқаштағы ағасы. Бірақ енді көрдіңіздер ме? Алланың жазы ол ағасы да қайтыс болып кетті. Енді мына Абылайдың біздегі ұрпақтары міне Шыңғыстаудағы біздің тобықтыларға берген Тоғ Арық деген балалары. Сонда Айсұлудың жұбайы міне Болат қазы, бұл Тоқтан тарай. Ha, Болат қазы деймін ғой. Гүлнар апайдың жұбайы Болат қазы. Мына Бейсен қазы Айсұлудың күйеуі. Сондай семейдегі туыстар дегенде. Енді сонда Айсұлу тапты ғой. Айсұлу енді көп ұзамай біраз жылдардан кейін қайтыс болып кетті. 18 жылы қайтыс болды. 18. Енді қазір біліп отырмын ағасы да қайтыс болып кеткен екен. Бірақ туыстар мен арадағы байланыс мына бүгінгі мындағы ұрпақтар Айсұлудың балалары жұбайы және күйеуі басқалары ана туыстармен тығыз байланысты бір бірімен араласып жатыр тағы да айтты міне жазда келеміз деді ана жеңгесі Айсұлудың балаларын алып тағы да келмекші көрінеді мына мында Мөлдір деген бір әйбат бала бар жаңағы Айсұлудың қызы сол айтады мен неге бардым дейді Алматыға бардым ана осы алдыңғы жылы дейді бардым бар мына Жәңгірмен бірге тусатын қарындас енді Сымақанның бірден бір қызы тірі болған ол кісі қайтыс болды Айсәуле деген сонда кіріп барған шешем алдымнан шыға келді дейді өзім алдымнан шыға келді дейді түрлері бір бірінен аумайды жаңағы кімнің Айсұлудың түрі әкесінен аумайды сосын әкесімен туысқан адамдардың ана маңайындағы әйел адамдар тұр ешқайсысынан аумайды сосын ана Жәңгірдің қарындасы Айсәулеге өте ұқсас Айсәуленің де суреті бар мен енді мында шығарған жоқпын ол кісінің де осындай мен айтайын дегенім сіздерге мына Семей жеріндегі туыстарының әлекеңнің бар екендігін ертеден Семей жерімен бұлар тығыз байланысты осы жердің бұрынғы адамдары екендігін айтқым келді сонда осы жақтың қазағы менен бұл кісілер тығыз қарым қатынаста болып құдандалы жекжат осындай жағдайында болған ана мына алашорданың кезінде небір қиыншылық болды ғой Семейде мына совдептер билікті алған кезде алашорданы да басқаны да жергілікті үкіметті таратып алашорда үкіметіне қысым жасап сөйткен кезде әлекең біраз уақыт жасырынық болады сондағы барған жер жаңағы мағаш жұрты мына Шыңғыстауға жасырынғанын көреміз сол жаққа кеткен кейіннен жаңағы Колчактың билігі орнағанда бұлар қайтадан қайтады ғой соны алашорда үкіметі Семейде біраз уақыт қалай болғанда да қызмет жасап тұрған әлекең басында осындай бұл кісілер енді қалай есеп болады мынау егерде тәуелсіздікті кәдімгідей алып қалған жағдайда қазақ жері жеке ел болып кете алатынын көрсеткен дәлелдеп кеткен адамдар соны басқара алатын азаматтардың бар екендігін көрсетіп кеткен адамдар міне енді солардың арман мұраты болған нәрсе ғой жаңағы тәуелсіздік сол тәуелсіздікке алла бүгін жеткізіп отыр сол кісілер армандаған тәуелсіздікке енді еліміз әрине мәңгілік болсын осының күшті ел болғанына алладан тілеуіміз керек деп ойлаймын мен сіздерге айтқым келген осы міне Семейде әлекең туыстары бұрын да болған қазір да бар аман есен өмір сүріп жатыр жаңағы рахмет тыңдағандарыңызға
Sıraklarınız olsa ben dayın. Onda sıraklarınız olmasa dağı da aytamın mine. Osunday sizlerge kızıqtı bir mälumet beruge tarıstık. Tıңdağandarınızğa köp rahmet. Osunday bir kızıq närseler bolsa sizler menen olardı bölüşüge kaşanda dayınbız. Aman esen bolıñızdır. Sağ bolıñızdır.